Жамбыл облысында соңғы жылдары ауыл аймақтарды газдандыру ісі ерекше қарқын алды. Өңірдегі елді мекендердің үштен бірі көгілдір отының игілігін көріп отыр. Күні кешеге дейін алыстан көмір тасып, іргедегі ағашты отап келген Талас ауданындағы 5 бірдей ауылдың халқы да жаңа жылды қуана қарсы алды. Орталықтан жырақ жатқан бұл жерлерге табиғи газ желісі тартылып, жұрт көмір жағып, күл шығаруды қойды қазір. Қалалықтар сияқты қолын жылы суға малып отыр. Көгілдір отын жағып тұрмысы жайлана түскендердің қатарында Сәт ақсақалдың да шаңырағы бар. Қосағы Февраль апамен бірге 40 жыл шопан болып несібесін малдан айырған жандар қазір зейнет жасында. Табиғи газдың келуі көпбалалы әр қонақжай отбасының тірлігін шуақты ете түсті. Үйі жылы, қазаны қайнаулы. Мынау газ жақсы болды бізге, рахат болды. Бәлен тоңа көмір жағушы, оны қойдық енді. Мынау енді бірінші келініміз болды. Тап осындай қуанышқа талаптыдан бөлек Бостандық, Аққұм, Тамабек және Сейілбек ауылдарының халқы да кенелді. 5 елді мекенде 2000-нан астам түтін бар. Ауыл аймаққа табиғи газдың жеткізілуі экологиялық ахуал мен елдің тұрмыстық жағдайын ғана түзеуге сеп жасаған жоқ. Енді өндіріс пен кәсіпкерліктің де өз егіне қан жүгіртпек. Ауылымызда жігіттер бизнес жоспарларын жасап, ауылға наубайхана соғамыз деп, осы газ келгенін пайдаланып, ауылға монша соғамыз деп, осы халықтық әлеуметтік жағын көтереміз деп үлкен тілектер атқарайын деп отыр. Онысында бізде ауылда кірпіш зауытымыз бар, газдан да жұмыс атқарып отыр. Енді келешекте осы газды пайдаланып, арға жұмысты жүргізсеміз деп ойланып отыр. Облыста ауыл аймақты газдандырудың өңірлік жоспары жасалған. Осыған сай былтыр 12 елді мекенге көгілдір отын жеткізілді. Оған қазынаның 600 миллион теңгедей қаржысы жұмсалды. Бұл тірлік биыл да осындай қарқынмен жалғасады. Тағы 17 елді мекенді газдандыру жоспарлануда. Сонда облыс аумағында барлығы 127 елді мекен газбен қамтылады. Немесе оның 34% құрайды. Мұнан бөлек биыл тағы 10 ауылдың тұсынан жоғары қысымды газ құбыры тартылады. Бұл жұмысты мұнай және газ министрлігі атқармақшы. Ғани Қалмаханов, Елдар Байділлә, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Жамбыл облысы.